Біздің жүрегіміз темір емес, бірақ біздің кек отымыз қандай темірді болса да ерітіп, күйдіріп жібере алады. Біздің үрейді жеңетін ең күшті қаруымыз бар. Ол отанға деген сүйіспеншілік. Батыр Бауыржан Момышұлы. Бүгінде жасы 90-ға таяған Ұлы Отан соғысының ардагері Әнуарбек Тасбергенов ақсақалда дәл солай дейді. Учительский институт түскеннен кейін мені кегенге жіберді. Кегенде қазақ орта мектебі бар болатын. Сол қазақ орта мектебінен физика-математикадан сабақ беруге жіберді. Оқу жылы аяқтала салысымен Әнуарбек Тасбергеновті армияға шақырады. Әскери бөлімшеге барған соң, жас сарбаздың қабілетімен қарымына, біліктілігіне қарап, басқа қатарластарындай бірден майданға емес, білімін жетілдірсін деп Фрунзеге жібереді. Сол жылдың 90 айында Сталиннен Мәскеуге қауіп төніп тұр, бәрін майданға аттандыру керек деген бұйрық келеді. Содан Москваның түбіне келгеннен кейін біз әлі хыбы шалбар қыбы көйлекпен келгенбіз. Декабрьде Москвада суық қой. Содан бәрімізді апарып окопқа тықты, қалтырап жүрдік. Жақсы сол уақытта не киім әкелді әлі. Онда фуфайка дейтін болатын кішкентай. Сосында не ватный шалбар. Сол ватный шалбар фуфайка берді. Оны бергеннен кейін сол таңертең күннің шығысымен наступление перед кеттік. Мәскеу түбіне жау 1,800,000 солдаты мен офицерін жіберсе, кеңес әскерлерінде 1,200,000 жуық қана адам болды. Біздің жауынгерлер 1,700 танкіге қарсы 990 танкті, 14,000 зеңбірекке 7,600 зеңбіректі, 1,390 самолетке 677 самолетті қарсы бағыттап ұрыс салды. Мен аз едім демеді. КСРО әскері рухтымын деді. Сол жылы қыста ерекше қатты болды. 90 желі қаға өңменінен өтетіндей боп тұрған. Алға деген бір ауыз сөз, отан үшін деген жан кешті сезім суықты да, оқты да елетер емес. Жау аяғын Мәскеуден қарыс қадам кейін шегіндірудің маңызы өте зор еді. Мәскеу түбінен шығысқа қарай 400 шақырым жүрсеңіз, Великий Луки деген қала бар. Екі күн ішінде жаңадан қосылған тың күш бар, кәнігі сарбаздар бар, жұдырықтай жұмылып, сол қаланы азат етті. Оны босатқаннан кейін мен ранен болдым. Қолға, бірақ сүйегі сынған. Оны мені полевой госпиталь дейді. Брезенттен жапқан госпиталь, соның сауын полевой госпиталға барды да, перевязка жасады, ала мынау укол салды. Мен бір жеті сонда жаттым. Сосын, ничего, в тыл отправлять мы не будем, давай, продолжай. Қайтадан дивизияға бардық. Санитарлар перевязка жасап тұрады, екі күнде бір, күнде, үш күнде бір. Кездескенде жасайды, кездеспесең жасамайды. Отан үшін жан пида деп, жаралы қолды арасында ғана ауырсынып, алға жүрді жас сарбаз. Мәскеу маңына келгеннен көлік аз деген ұғымды ұмытқан. Қаруын кезеніп, кейде жаяулап, кейде жермен бауырлап, 90-да жолға шыққан олар қаңтар, ақпан, наурызды өткеріп, сәуірде Белоруссияға жетеді. Келсе, айнала ми батау жағадан алғанда, етектен алған бөрі емес, осы батпақ болды. Соғыс уақытында қыста қар жастанып, мұз төсеніп, көктемде балшық қашыланып, үнемі далада түнедік дейді қарт жауынгер.
Қайда же айналайын, ұйқы жоқ қой онда. Тек жату ғана, кішкене бойын созу ғана. Бір сағат, екі сағаттан артық ұйықтаған көргенім жоқ ұйықтаған. Ұйқы келмейді, ұйықтай алмайсың. Сол, я су, я мына жаңбыр жауып тұр, құйып тұрады. Сен жатқанша баяғы мынаяғың несі құрғақ болса, мынаяғың уже су болып қалады. Оқ жауын, жер сауырын жарғылаған бомба. Осы алапат тірліктен бір сәт өзіңді алыстатып, көкке қарайсың, пәрмен сұрап, алға қарайсың, сенімді медеу қылып, босауға, бордай тозуға болмай. Беларусьтен өтіп, арғана не Германияға жақындай бастағанда, мен екінші рет тұрамын болдым. Онда да полевой госпитальда жаттым. Сосын Германияның шетіне кіргеннен кейін де Рейхстагқа біздің дивизия қарсы тұрды, соған кеттік. Кеттік сонда, сол жақындап барғанда 100-200 метрде қалған жерінде мен контузия болдым. Прямо қасымда снаряд жарылды да, топырап қалған бір мені лақтап тастады. Кремлевский, Горный, Горький, Самара деп бір госпитальдан екіншісіне ауысып, емделіп, Қатарға қайта келсе, Берлинді алған дивизиясы алға жылжып кетіпті. Барлаушы болуда талай жетістікке жеткен біздің кейіпкеріміз коменданттық топқа қосылады. Әр елді мекенге келген сайын қылмыскер, сатқын адамдар іздеп, қаланың ішін кезеді. Сосын қайтадан сарбаздар сапына барады. Горб, Фюрстенвальде, Кешендорф, Альтенграбо деген қалаларды алдық. Концлагерде примерно 8000 адам. Еркектер, әйелдер, екеу бөлек арасы. Біз баяғы келіп, оны ішіне кіріп, араласқанша, бәрі бізді айқайлап, сулап қарсы алды, бірақ та жақын келмейді. Дикторлар айтты, не патха дейді, білесікі. Кім біледі оны, неменеге келетін? Әлде десіметіне жанашып келе жатыр ма, әлде жақаңнан алғысы келіп тұр ма? Жібермеді. Сонда көрдік, 27 адам қатар-қатар салып қалған өлген. Әлгі соғыс уақытында немістерге көмектесетін предательдер бар ғой соның ішінде. Солардың бәрін пока біз әлгі машинадан түсіп, онда келгенше бәрін қылқындырып өлтіріп. Қатар қойып қойыпты. Соғыс адамдардың жастығын, денсаулығын, жақынын, тіпті өмірін тартып алатынын бұл кісі көзімен көрді. Тыныштық, о тыныштық, қандай рахат. Тыныштық бар жерде береке бар. Отты да, оқты да, өлімді де, өмірді де көрген қарияның есінен соғыстағы бір сәт кетпейді екен. Мен жолдасым Пушканың қасында отырған, мен басқа жерде наблюдательный пунктта болдым. Әлгі орысша айтқанда корректировать огнем дейді ғой. Олай право 20, лево 20, дальше ближе де, ана ататын кісіге айтып отырасың ғой. Дұрыс нысанаға түсіру үшін. Соң бір уақытта мен айтып отырсам, үндемейді. Көлі жоқ, үндемейді. Сосын мен ана жерден келдім, қасында келдім, келсем. О, аскол киген мына жерден қарын былай жарып кеткен. Мына шек қарыны бәрі ақтырылып жерге өскен, өзі отыр. Енді адамның ішінде, ана қарын алып, мына ішіне тығып жатыр. Вот сонда менің көзіме жас келді. Мен қарай алмадым, қарағаннан бұрылып кеттім. Бешара бізді тығып жатыр. Әрбір тықты да сосын. Жүріп кетті. Өртенге шыққан көктей соғыс тақсіретінің орнына бейбітшілік гүл жарды. Бірақ қалың ел қасіретке салған ол уақытты да қалың қайғыны серпіп, ел еңсесін көтерген ерлерін де ұмытпайды. Оған қақымыз да жоқ. Соғыс жолдасым түгіл,
жау ма, соғыс бермесін. Қызығы жоқ, жақсылығы жоқ. Қалың ел қасіретке салған ол уақытты да, ел еңсесін көтерген ерен ерлерін де ұмытпайды.